баршаңызға сәлем достар менің каналыма қош келдіңіз бүгін сіздерге өте оңай жасалатын әрі тойымды дәмді болып шығатын керемет салаттың рецептімен бөлісемін видеоны соңына дейін қарап менің каналыма тіркеліп алыңыз ең алдымен қиярымызды жақсылап жуып тазалап екі жағын алып дәл видеодағыдай кесіп шығатын боламыз дәл осылай кесу міндетті емес өзіңізге қалаған формада кесе берсеңіз болады осы қиярымызды шыңғыл ыдысымызға жақсылап салып аламыз екінші кезекте бізге қызанақ қажет болады қызанақты да жуып тазалап алып керек емес жерін алып тастаймыз осы видеода көріп тұрғандарыңыздай үлкен бөлік бөлтерге бөліп шығамыз қонақ келген кезде дәл осы салатты жасап көріңіз өте дәмді әрі тез желінетін салаттардың бірі осылай қызанағымызды жақсылап турап аламыз да қиярдың қасына салатын боламыз үшінші кезекте бізге піскен тауық еті қажет болады менде тауықтың сан еті сіздер төс етін қолдансаңыздар да болады егер де тауықты пісіруге ерінсеңіздер кәдімгі колбасаны орнына қолдансаңыздар да өте дәмді салат болып шығады видеода көріп тұрғандарыңыздай тауық етін осылай соломка етіп яғни ұзыншалап тура болатын боламыз жақсылап барлығын турап алғаннан кейін оны да ыдысымызға салатын боламыз онан кейін екі жұмыртқаны осы табаға май құйып кішкене қуырып алатын боламыз кәдімгі жұмыртқа қуырған сияқты қылып қуырып аламыз да дәл осы видеодағыдай ұзынша етіп турап шығатын боламыз мен кішкене екі жұмыртқаға кішкене екі ас қасықтай сүт қосып омлет сияқты қылып жасадым өте дәмді болып шықты сіздерге солай жасауға да кеңес беремін өте дәмді болып шығады осылай барлығын ұзынша етіп турап салатымызға саламыз ең соңында осылай банкідегі жүгеріні салатын боламыз дәміне да қарай кішкене тұзымызды қосамыз және де өзіңізге ұнайтын салатқа арналған приправа қоссаңыздар да болады ең соңында екі аз қасық болатындай майонезімізді қосып жақсылап араластырамыз осымен біздің салатымыз дайын құрметті менің көрерменім дәл осы видеоның астына описание бөліміне толық рецептін жазып қалдырамын өзіңізге қажетті мөлшерде рецепін көбейтіп жасай берсеңіздер болады әдемілеп тарелкамызға салып дастарханға ұсынсаңыз болады сіздермен бірге болған гүлсая алдағы уақытта өте керемет рецепттермен бөлісетін боламын менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар